Хабарымызды жалғастырамыз. Соңғы жылдары сарбаздардың өлімі жиелеп, қоғамдық алаңдаушылық пен өзгерістерді талап етті. Осы мәселеге жауап ретінде бір топ қазақстандықтар петицияға бастамашы болды. Оның мақсаты міндетті әскери қызметті жою болып табылады. Қазақстандағы әскерге шақырылушылар арасындағы өлім жітім, әсіресе заңсыз қарым-қатынастар, жеткіліксіз дайындық және тиімді медициналық бақылаудың болмауы жағдайында мерзімді қызметтің осалдығын көрсетеді. Кәсіби армияға ауысу қауіпсіздік пен қызмет жағдайын жақсартып қана қоймай, қайғылы жайттар санын азайтып, әскери қызметшілердің біліктілігін арттырар еді делінген петиция мәтінінде. Оның авторы әлімжеттік қана емес, әскери қызметшілердің біліктілігінің жеткіліксіздігіне, олардың қазіргі заманғы сын-қатерлерге мүлдем дайын еместігіне, сондай-ақ тиісті қауіпсіздік пен сапалы медициналық бақылаудың жоқтығына назар аударады. Осыған қатысты қарағандылықтар өз пікірлерін білдірді. Негізі барған дұрыс деп есептеймін. Әскерге барған адам жігіт дұрыс. Но бірақ енді осындай өлім жігіт көп болып отыр. Балаларын тосып отса, үйде қайғы, оны енді қалай жоятын жоғарғы үкімет оны жою керек. Енді семьяларына не берсін, сабыр берсін, бірақ армияға бару керек, армиядан қашпау керек ешқашанда. Сапта тұру керек қой біреулер. Здесь проблема не в военной службе, а в том, как ее исполняют. Әскери қызмет кез келген жағдайда қажет. Бұл жерде мәселе әскери қызметті жоюда емес, оның қалай орындалатындығында. Яғни бізде заң, конституция бар, бірақ бәріміз білетіндей ешкімде жарғыдағыдай орындамайды. Тиісінше осындай мәселелер туындай. Тек қатаң тәртіп, дұрыс қарым-қатына сақталып, қолайлы жағдай жасалса, онда әскери қызметкерлер де өз міндеттерін адал орындайды. Аружан Ерланқызы, Досжан Төлеутай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.